Сәлем сөздің анасы демекші, баршаңызға ассалаумағалейкум. Араға күн салып, өздеріңізбен төл арнаның тікелей эфирінде қайта қауышып отырмыз. Бағдарлама тізгінінде мен Мақсат Кәрібай. Бүгін бейсенбі, мамыр айының 25-ші жаңасы. Бұл күнде әдетте мектеп бітірушілерді құттықтап жататын едік. Биыл бұл үрдіс үзілді. Себебі түлектер енді оқу жылын 31-ші мамырда аяқтамақ. Соңғы қоңырау салтанаты болса, 1-ші маусымда өтеді. Ал біз экран алдына жайғасқан ағайынға бейсенбі берекелі болсын дейміз. Дәл қазір өздеріңізге арнаған ән тартуымыз бар. Қабылдаңыздар. Әуезәнің ырғағымен хабарымызды қарай жалғаймыз. Қазақта бейнетіңнің зейнетін көр деген тармақ тәмсіл бар. Расында қартайған шақта қажыр қайратыңмен қоғамға қылған қызметіңнің қызығын көргенге не жетсін. Әсілінде бұл бақ біреуге ерте, енді біреуге кешеуілдеп келіп жатады. Қолданыстағы заңға сәйкес Қазақстанда ерлер 63 жасында, ал әйелдер 2028 жылға дейін 61 жасында зейнетке шығады. Алайда елімізде құрметті демалысқа шығудың басқа да жолдар бар. Бұл қалай десеңіз, бейнеөзекті жіберіп алмаңыз. Әуелі әйелдердің зейнет жасына тоқталайық. 2018 жылға дейін ана апаларымыз құрметті демалысқа 58 жасында шығатын. Бірақ үкімет ерлер мен әйелдердің зейнет жасын теңестіреміз деп зейнетке шығу жасын көтеру туралы шешім қабылдады. Осылайша 2018 жылдан бастап әйелдердің зейнет жасы жарты жылға көтеріліп келді.
Жоспарға сәйкес 2027 жылға дейін зейнеткерлік жасы кезең-кезеңмен ұлғайып, 63 жасқа дейін жетуге тиіс еді. Алайда бұл өзгеріс нәзік жандардың наразылығын тудырды. Бұқараның үні президентке де жетті. 2022 жылы Қасым Жомарт Тоқаев әйелдердің зейнет жасын 2028 жылға дейін 61 жас деп белгілеуге тапсырма берді. Көп ұзамай тиісті заңда қабылданды. 2023 жылдан бастап 2028 жылға дейін әйелдер 61 жасында зейнетке шығады. 5 жылдан кейін зейнеткерлік жас жарты жылға көтеріліп, 2031 жылы 63 жасқа жетеді деп жоспарланып отыр. Десе де, белгіленген ереже бойынша зейнетке ерте шығатындар да бар. Олар көп балалы аналар, 5 және одан да көп балалы болған және оларды 8 жасқа дейін тәрбиелеген әйелдер 53 жаста бейнеттің зейнетін көре алады. Одан кейін Семей полигонының тұрғындары. Бұл санатқа Семей ядролық сынақ алаңының төтенше және ең жоғарғы радиациялық қатер аймақтарында 1949 жылдың 29 тамызы мен 1963 жылдың 5 шілдесі аралығында кемінде 5 жыл тұрған қазақстандықтар енеді. Ол бойынша ерлер 50 жастан, әйелдер 45 жастан зейнетке шығады. Ал 2023 жылы зейнетақы аннуитетін бекіту үшін ер адамдардың зейнетақы қорында 8 миллион теңге, әйелдерде 10,5 миллион теңге болуы шарт. Айта кеткен жөн, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан тікелей зейнетақы алған кезде төлемдер салымшының шоттағы ақшасы таусылғанға дейін ғана беріледі. Ал аннуитет рәсімдеген жағдайда зейнетақы төлемдері өмір бойы төленеді. Жасыңда жасаған жұмысыңның егде тартқанда жемісін жеген жақсы ғой. Алайда Құдай қуат берсе, қоғамға пайдаңыз десе, еңбек өтіліңіз өміршең болса ғажап емес пе? Ұлтымызда жақсының аты өлмейді, ғалымның хаты өлмейді дейтін ұлық ұғым бар. Ал осы бір орамды ойдың тереңінен үлсеңіз үлкен мән жатыр. Хақында ел үшін еңбек етіп, жұрт үшін қызмет қылған адамдардың артына қалдырған игі істері мен жақсы амалдары әр қашан ел есінде. Айтпағымыз Әбділәзиз ұстаз жайында. Әріптесім ұмыт қалған ұстаздың есімін ұлықтап, алғаусыз жанның жұртына жасаған жақсы істерін айғақтап айтқан еді. Сюжет көрейік. Ерлік ескірмейді, еселенбек өшпейді. Жарты ғасырға жуық ғұмырын білім саласына арнаған. Тұтас бір ауылдың сауатын ашқан ұлағат ұстаз Әбділәзиз Тілеуғабыловтың аты ауыл тұрмақ ауданға мәшһүр. Әбділәзиз Тілеуғабылов 1912 жылы Жалағаш ауданы Еңбек ауылында дүниеге келген. Бала шағынан білімге құштар болған ол Қызылорда қаласындағы педагогикалық училищеге түсіп, 1930 жылы оқуын бітіре салысымен ауыл мектебіне мұғалімдік қызметке орналасты. Әуелде 2 сыныптық, кейінірек 4 класстық болған совхоз мектебінің ауқымын кеңейтіп, Қызыл Октябрь 7 жылдық мектебінің құрылуына айрықша ықпал етті. Білім ордасында ұстаздық ете жүріп, ауыл қостарын аралап, ауыл тұрғындарының сауатын ашты. Бертін келе ауыл мектебінде оқуысының меңгерушісі мектеп директоры қызметтерінде атқарды. Парасатты адамның өзгелерден бір парызы артық жүреді дейтін Әбділәзиз Тілеуғабылов талай шәкірттің сауатын ашты, өмірлік тағылымға жетеледі. Ізгілікке іңкәрлігі, білімге құштарлығы, орасан зор табандылығы Әбділәзиз мұғалімді халық ағарту ісінің ардагері дәрежесіне жеткізді. Сондай-ақ мінсіз қызметінің арқасында 2 мәрте Қазақ ССР жоғары советінің құрмет грамотасымен марапатталып, еңбекте үздік шыққан үшін медалін тақты. Әбділәзиз Тілеуғабыловтың жұбайы Орынкүл апайда ермен иық тірестіре ұстаздық еткен жан. Болмысымен ұлы мамандыққа ұмсына білген Орынкүл Балтабаева да Қазақ ССР халық ағарту ісінің озық қызметкері төсбелгісін тағып, 2 рет Қазақ ССР жоғары советінің құрмет грамотасымен Қазақ ССР-нің еңбек сіңірген мұғалімі атағын алды. Біз сол ағайдың тәрбиесінде өстік, сол кісілердің айтқан ақылы мен азамат болдық. Өзінің ауызбіршілігін азаматтардың тек қана жақсылық жөнінде тірлік істейтін, өзінен үлкенге сәлем беріп, кішіге ізет көрсететін азаматтығымен тәрбиесін көрген білгендерін бәрін ортаға салушы еді. Бұл кісі ұстаздықтан басқа өзінің азаматтығы, ағайынға айтатын ақылы мол еді. Енді Орынкүл апамызға келетін болсақ, ол кісінің де ұстаздық міне өте білімді, өзінің мамандығы бойынша аудан, облыс көлемінде алдын қатарлы ұстаздардың бірі болды. Ол кісінің де тәрбиесі, ол бірақ айтатын кісі еді, соң ісіне орай
Soğan oksap bağamız deyip zürgen kanşama ustazlar öttü. Öblezik o gün terbiyeken baldarı aldım ona sosyalistik yenbegeri uzak esuantlarına sabah. Mardan Baydildayıp degen ağamız, kılımı hizmetker, soğuk üstlerge sabah verip, mineki sonday derecege, misalga Daldabayıp Samit ağamızga sabah bergen, ol obulasımızda 5-ci sekretarlıkka deyin götürülüp, özünün yenbegin kalkını ardağan kişiler boldı. Ауыл өмірмен үндесіп, үйлесіп тұратын игі істер мен Тілеуғабыловтар отбасы айналасына қадірлі болды. Қарапайым халықтың мұң мұқтажына сергек қарайтын, әргез қол ұшын беруге бейім тұратын ұстаздар отбасы мадақ марапатымен емес, бекзат болмысымен елесінде қалды. Бұл кісінің енді еңбегі өте әріден басталады. Өткен ғасырымыздың 30 жылдардан бастап еңбек жолына түсіп, осы қазіргі мынау еңбек ауылының осы қазіргі таңдағы 232-ші орта мектептің құрылу тарихының ең әдепкі құрушы кісілерінің бірі болып есептеледі. Алдағы уақытта ол мектебінен ұстаздарға арналған бұрыш ашылып, тәрбиеге толы ғұмырын, мадаққа толы мансабын жас ұстаздарға үлгі ету жоспарға қойылған. Биылғы жылы Әбділәзиз атамыз 110 жасқа, Орынкүл анамыз 98 жасқа толып отыр. Енді бұл мектептің тарихы сонау 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан басталатын болса, осы күнге дейінгі осы мектептің қалыптасуында үлкен өзінің еңбегін сіңірген кісілер бұл кісілер. Әсіресе Орынкүл Балтабаева апайымыз осы мектепті 10 жылға жуық оқушысы меңгерушісі, 15 жылға жуық мектеп директоры қызметін атқарып, осы мектептің дамуы үшін үлкен үлесін қосқан кісі деп айтуымызға болады. Алдағы уақытта бұл кісілерді ұлықтау мақсатында, осы ұстаздың еңбегін ұлықтау мақсатында мектептен арнайы мектеп музейінен бұл кісілерге арналған бұрыш ашып, өскелең ұрпақтың осы кісілердің еңбегін, осы еңбек ауылы үшін, еңбек ауылының білімді саналы азаматтарын тәрбиелеудегі үлкен еңбегін дәріптеу мақсатында осындай бір мектептен, мектеп мұражайынан бір бұрыш ұйымдастырсақ па деген ниетіміз бар. Байымы терең парасат иелері саналы ғұмырын білімге арнаған жандар. Абай айтқан ұстаздық дейтін ұлы жолдың кесек тұлғасына айнала білген кемеңгерлер. Ендеше мәртебелі мұғалімдердің өнегелі өмірі өскелең ұрпаққа әркез үлгі. Расында елге қылған қызмет еш қашан еш кетпейді. Ол үшін жасаған ұлы істеріңіз әрдайым жұрт жадында сақталып қала бермек. Хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Биыл саналы ұрпақ тәрбиелеп, білімді ұрпақ қалыптастыруда бәсібек Қызылорда технология және қызмет институтына 25 жыл. Өзінің ширек ғасырлық тарихында оқу ордасы әлемдік өркениеттің алтын кілт саналатын ғылымның ордасына айнала білді. Беделі зор, берері мол білім ошағынан ілім ілген жастар бүгінде өңірдің қала берді елдің даму жолында қызмет етіп жүр. Ал біз өз кезегімізде іргелі оқу орнының білім кеңістігіндегі міндет миссиясын сөз қылмақпыз. Ендеше қонақжай төрімізге жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының академигі, Қызылорда ашық университетінің ректоры Қылышбай Бесенов. Аға студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді институттың 25 жылдық мерейтойы құтты болсын дейміз. Бағындырар белестеріңіз төмендемесін. Енді сонда 1998 жылы Қызылорда инженерлік экономикалық институты болып құрылған оқу орны осы 25 жылдың бедерінде біраз даму кезеңдерінен өтті, өзінің даму динамикасын ашықтай білді. Бұл әрине тарих үшін 25 жыл дейтін бір азғана уақыт болуы мүмкін, алайда білім кеңістігіндегі осындай өзіндік орны қалыптастырған білім ошағы үшін бір үлкен айшықты кезең деп санаймыз. Енді әңгімемізді осы институттың 25 жылда бағындырған белестерінен бастайықшы. Рахмет. Қадірлі қауым, 18 мамыр күні қазіргі Ашық университетінің Қызылорда технология және қызмет құрылымдық бөлімшесіне 25 жыл толды. Жаңа айтып өткендей, 1998 жылы 18 мамырда Қызылорда инженерлік экономикалық институты болып құрылған. Сонан бері бірнеше даму белестерінен өтті. 2009 жылы Ақмешіт гуманитарлық техникалық институты болып бірнеше мамандықтар қосылып, сапалы бәсекеге қабілетті мамандар даярлау жолында айтарлықтай
жетістіктерге жеткен оқу орны 2022 жылы құрылтайшылардың шешіміне сәйкес Қазақстан Республикасының ғылым және жоғарғы білім министрлігінің келісімімен Қызылорда технология және қызмет институты болып қайта құрылған болатын. Сонымен қатар 2023 жылдың 10-шы ақпаннан бастап Ашық университеті құрылып, Қызылорда технология қызмет институты және болашақ құрылымдық бөлімшесі болып, қазір біз жұмыс жасап келеміз. Жеке дара қарайтын болсақ, Қызылорда технология қызмет институтының осы 25 жылдық тарихында бағындырған белестері, алған асулары айтарлықтай. Заман талабына сәйкес материалдық техникалық базасы, 4 оқу ғимараты, сонымен қатар кәсіби біліктілігі жоғары, әлеуеті жоғары ұстаздар қауымы. 25 жыл тарихында 10 мыңға жуық түлектер біздің білім ордамызды аяқтап, қазір елдің экономикасын дамуына, сонымен қатар мынау ұлттық компанияларда, халықаралық компанияларда, алыс жақын шетелдерде қызмет атқаруда біздің түлектеріміз. Сонымен қатар осы жылдары біздің институттың даму кезеңдері болды деп айтсақ, ол өте орынды болады. Мысалы, 2012 жылдан 2018 жыл аралығында бірнеше оқу ғимараты салынып, зертханалық кешендер іске қосылды, халықаралық жобаларға қатысты университет, институт, ғалымдары бірлесіп. Осы қазіргі кезде біздің Қазақстан Республикасында сәуір айында жоғарғы білімді және ғылымды дамыту жөнінде 23-29 жылдарға арналған тұжырымдама қабылдады. Сол тұжырымдамада көрсетілген мақсат міндеттерге жету бұл институттың алдындағы өзінің стратегиялық жоспары. Осы бағытта қазір институт ұжымы жұмыс жүргізуде. Ал бүгінгі таңда Ашық университетінде қанша шәкірт тәлім алып жатыр? Және қандай бағыттарда білім беріп жатырсыздар? Бізде қазір Ашық университеті болғаннан кейін 5000-нан астам студент білім алуда, оның ішінде болашақ құрылымдық бөлімшесі бойынша, сосын Қызылорда технология және қызмет институты бойынша шәкірттер білім алуда. Олар 50-ге жуық білім бағдарламалары бойынша білім алуда, оның ішінде 18 білім беру бағдарламасы бойынша Қызылорда технология қызмет институтында білімдерін жалғастыруда. Бірінші базалық бакалавриат дейміз, онан кейін кәсіптік техникалық оқу орнын бітірген біздің түлектеріміз, онан кейін екінші жоғарғы білім алатын біздің білім алушыларымыз бар. Енді жоғарыда да бекер айтып өтпедік қой, дәл осы Қызылорда технология және қызмет институты өзінің 25 жылдық тарихында әлемнің нағыз дамуға жол ашатын бағыттары ғылымның алтын ордасына айнала білді дедік. Енді баршамызға белгілі, қазіргі таңда шәкірттер көп аса осы ғылыми бағыттарда да көп жұмыстар жасап жатыр. Енді бұл бағытта шәкірттердің емін-еркін өзінің шеберлігін шыңдау үшін қандай жағдайлар жасалған? Біріншіден, біз осы өңірдің индустриалды инновациялық даму бағдарламасына сәйкес ғылыми жобалармен айналысып келе жатырмыз. Оның ішінде ғылым комитетінің жариялаған конкурстары бойынша 2018-2021 жыл 3 жылдық жоба жүргізді. Одан кейін 21-23 жылдарға арналған ғылыми жобамен біздің институт ғалымдары айналысты. Сонымен қатар жергілікті біздің кәсіпорындардың тапсырмасына да сәйкес ауыл шаруашылығын тиімді басқару, әлеуметтік саладағы зерттеулер, осындай тікелей тапсырыс арқылы институт ғалымдары бүгінгі күні ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Бұл кезекте біз бірінші кезекте білім алушыларымызды ғылыми жұмыстарға тартып, оларды ғылым арқылы білім алу тұжырымдамасы іске асыру бағытында жұмыстар жүргізіп келеміз. Ал осы бір ғылыммен әрі қарай білім жетілдіру үшін бір инновациялық технологиялар қамтылған ғой? Міндетті түрде, ол біздің мынау есептеу техникасы, бағдарламалық қамтамасыз ету, электроэнергетика мамандығы бойынша,
Сонымен қатар қызмет көрсету білім беру бағдарламалары бойынша жаңа білім беру бағдарламалары жасалынған. Қазіргі кезде білім беру бағдарламалары біздің болашақ жұмыс берушілердің ұсынысы бойынша дайындалады. Біз мына 25 жылдықтың аясында ғылыми практикалық халықаралық конференция өткіздік және біз жұмыс берушілердің форумын өткіздік. Білім, ғылым, инновация тақырыбында. Сөйтіп бірнеше біздің өңірдегі жұмыс берушілермен меморандумға қол қойып, келешекте дайындайтын мамандардың білім беру бағдарламаларына солардың ұсыныстарын қабылдадық. Себебі келешек жұмыс берушілер біздің әріптестеріміз, солармен бірлесіп дайындау жаңағы жоғарыда айтылған мемлекет қабылдаған тұжырымдамада көрсетілген 23-29 жылдарға арналған. Біз сол қазір цифрлық технологияларды дамыту, цифрлық технологияларды білім беру процесіне, онан кейін өндірісте, әлеуметтік салада, білім, ғылым, денсаулық сақтау саласында цифрлық технологиялардың жетістіктерін пайдалану. Сол цифрлық технология арқылы білім сапасын көтеру. Осы бағытта жұмыстар атқарылуда бүгінгі күні. Осы орайда әңгімемізге бір тұздық болсын. Бірі білсе, бірі білмес. Дәл осы өзіңіз басқаратын оқу ордасынан тәлім алып шыққан шәкірттердің 93% оқу орнына оқу бітіре саласымен жұмысқа тұрып кетеді екен. Ол біздің білім алушыларымыз, біз екінші курстан бастап оларға білім алумен қатар жұмысқа орналасуға мүмкіндік жасаймыз. Себебі біздің әріптес осы жергілікті компаниялар, соларға барып сабақтан тыс уақытта жұмысқа тұру үрдіске айналған. Себебі біздің оқушылардың көпшілігі сол материалдық жағынан, әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасынан шыққан біздің шәкірттеріміз. Оларға біз оқу ақысына жеңілдік жасаймыз, сосын жатақханаға тұруға жеңілдік жасаймыз, сосын қосымша жұмыс жасауға жағдай жасаймыз. Әр білім алушыға біз білім беру траекториясын жасаймыз. Олардың барлық мүмкіндігі бойынша жұмысқа екінші, үшінші курстан орналасқаннан кейін ол бітірген кезде міндетті түрде жұмысын жалғастырып кетеді. Сондықтан бұл біздің мына ресми ақпарат 93.2% болды жұмысқа орналасу деңгейі. Ол мына халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы алынады. Оны біздің өзіміздің ақпарат емес, бұл мемлекеттік деңгейдегі ақпарат орталығынан алынып отыр. Себебі жұмысқа орналасқан азамат міндетті түрде ол медициналық сақтандыру қорына төлем жасайды. Салық болса да еңбек ақысына байланысты. Сондықтан біз ол сондай тілектерімізбен мақтанамыз. Соған біз әр қарай да сол бағытта жұмыстарымызды жетілдіретін боламыз. Демек, қазіргі таңда университет нағыз сұранысқа ие мамандықтар бойынша шәкірт даярлап жатыр. Оған қоса, енді дәл осындай инновациялық технологиялық білім ордасын бітіргеннен кейін олар іске бейім болатын да шығар. Бұл ретте оқытушылардың да рөлі зор ғой. Өте дұрыс айтасыз. Біз институтымыздың атын 2022 жылы технология және қызмет көрсету мамандықтары бойынша дайындайтын болғаннан кейін Қызылорда технология және қызмет институты деп атадық. Онда біздің мына инновациялық технологияларды, цифрлық технологияларды барлық білім беру бағдарламаларына енгізу арқылы. Сосын қызмет. Қазіргі қоғамда қызмет көрсету мамандықтары өте сұранысқа ие. Мысалы, әлеуметтік жұмыс деген мамандық бар. Біздің қоғамда әлеуметтік қызметке зәру жандар, қоғамда әлеуметтік қызмет көрсететін орталықтар қазір пайдалануға беріліп жатыр. Осындай мамандықтарды игеріп жатыр қазір біздің білім алушыларымыз. Сондықтан сұранысқа ие мамандар даярлау, олардың бәсекеге қабілетті болу, оларды үлкен өмірге тәрбиелеу, рухани тәрбиелеу, олар тек қана маман болып қалыптаспай, тұлға ретінде қалыптастыру. Осы ұлттық құндылықтарымызды бойына сіңіру біздің ұжымның, институтымыздың, оқытушы профессорларымыздың алдындағы басты міндетіміз, парызымыз қоғам алдындағы. Енді осы орайда университеттің оқытушылар құрамымен де оқытушылар құрамы өте дұрыс айтасыз. Қазір
ғылым кандидаттары, ғылым докторлары, сосын қазіргі жаңа ғылыми бағытты игерген философия докторлары біздің институтымызда дәріс береді. Сонымен қатар талантты, дарынды жастарымызды біз алыс жақын шетелдің оқу орындарына магистратураға оқытып жатырмыз. PhD докторантураға оқытып жатырмыз. Атап айтатын болсақ, Мәскеу жаңа университетінде біздің екі магистрантымыз қазір білімін жалғастыруда. Олар біздің өңірге қажет, елімізге қажет екі жаңа мамандық бойынша оқып жатыр. Бұл енді экономикадағы цифрлық технология бір бағыты. Екінші бағыты мынау технологиялық процестерді автоматтандыру, технологиялық процестерге цифрлық технологияларды енгізу бағытында біздің докторантымыз Москвада өзінің білімін жалғастыруда. Осындай біз жас ұстаздарымызды келешекте де ары қарай ғылыммен айналысуға, білімін жетілдіруге ерекше көңіл бөлетін боламыз. Себебі оқытушы профессорлардың әлеуетін көтеру, ол бірінші кезекте білім сапасына көтеруге өзінің ықпалын жасайды. Ғылым арқылы білім беру, осы бағытта біз жұмысымыз ары қарай жалғасатын болады. Университеттің тағы бір артықшылығы деп айтсақ та болатын шығар, алыс жақын шетелдің беделді жоғарғы оқу орындарымен меморандумға жасасқан екен. Бұл әрине шәкірттердің шекара асып өзінің шеберлігін шыңдауға үлкен сеп болары анық. Ал бұл бағыттағы атқарылып жатқан жұмыстар дәл қазіргі сәттегі оқу ордасында білім алып жатқан студенттерге қандай мүмкіндіктерге жол ашып жатыр? Енді айта кетуіміз керек, бұл енді 25 жыл тарихында біз еліміздің алыс жақын шетелдермен жоғарғы белгілі оқу орындарымызбен әріптес ретінде біз жұмыс жүргізіп келдік. Мен соңғы жылдардағы жетістіктерімізді айтатын болсақ, былтырғы жылдың өзінде Түркияның Стамбулдың Есен-Юрт университетімен келісім шартқа тұрдық. Оларда цифрлық технология бойынша, қашықтан оқыту бойынша жаңа білім беру платформалары жасалған. Олармен әріптес ретінде. Одан кейін Сакария қолданбалы ғылымдар университеті, ол да Түркия мемлекеті. Ресейдің ауыл шаруашылық академиясы, қазір федералды ауыл шаруашылық университеті, онымен әріптестік байланыс орнаттық. Сонымен Мәскеу кәсіпкерлік академиясы бар. Ол онымен қос дипломдық бағдарлама жүргізу. Біздің институтта оқып, сосын 3-ші, 4-ші курста оқытуды қашықтан оқыту технологиясы бойынша сол академияда жалғастырып, екі жоғарғы оқу орнын диплом алуға мүмкіндік болады. Дәл сондай біздің әріптестік қарым-қатынасымыз Ресейдің сырттай білім беру ауыл шаруашылығы университетімен де жасалған. Сонымен қатар мынау Татарстанның Қазан қаласының федералды университетімен әріптестік байланыста біз ондағы мақсатымыз сол жас оқытушыларымызды, оларды магистратурада, докторантурада, аспирантурада оқуға мүмкіндік жасап, өзімізге келешекте осы институтымызда, өңірімізде ғылыми инновациялық жұмыстарды дамыту болып табылады. Бұрында өзге мемлекетте беделді білім ордасында барып, өзінің білім көкжиегін кеңейтуге шәкірттерге бір жақсы мүмкіндіктерге жол ашып жатқан шығар. Қазір айта кетуіміз керек, жақында ғана біз Кореяның ұлттық ашық университетімен әріптестік туралы меморандумға қол қойдық. Жақында ғана. Енді біз мына Азия мемлекеттеріндегі ашық университеттерінің қауымдастығына мүше болуға бізге ұсыныс келді. Соған байланысты біз қазір жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ондағы мақсатымыз сапалы білім беру жүйесінде олардың озық тәжірибесін пайдалану, әсіресе мынау цифрлық технологияны пайдалану, қашықтықтан білім беру. Қазіргі уақыттың, заманның талабы әрбір білім алушының сұранысына, талғамына сәйкес білім беру. Ол әсіресе мынау өндірісте жұмыс істеп жүрген, экономикада жұмыс істеп жүрген біздің білім алушылар жаңа мазмұндағы білім алу үшін олардың сұранысы бар. Себебі өндірісте де, экономикада да
күн санап жаңалықтар енгізіліп жатырады. Әсіресе мынау ақпараттық технология бойынша. Осыған байланысты қосымша білім алам деген азаматтарға біз жағдай жасауымыз керек. Осы бағытта бағдарламалар жасалып, қазір жүзеге асылып жатыр. Жаңа оқу жылынан бастап біз 7 білім беру бағдарламасы бойынша қашықтықтан білім беру жүйесіне көшетін боламыз. Ол үшін біз жаңағы әріптес университеттердің тәжірибесін пайдаланамыз. Міне осы бір университеттер демекші, білуімізше қазіргі таңда Ресейдің, Кореяның және өзге де бір алыс жақын шетелдердің барлығының жоғары оқу орындары дәл осы Қызылорда ашық университетімен өте жақсы қарым қатынаста. Және біздің осы өзіңіз басқаратын университеттің беделі де зор екен. Оны жуырда өткен ғылыми практикалық конференцияда байқадық. Өзге елдерден келген профессорлар барлығы құттықтап мерейтоймен өздерінің жүрек жарды лебіздерін білдірді. Сонымен қатар ол жерде Қызылорда ашық университетінің қаншалықты беделі зор екенін айшықтап берген секілді. Енді дәл қазір осы конференцияға тоқталып өтейікші, қай жақтан ғалымдар келді, жалпы негізгі мақсаты қандай болды деген секілді. Конференцияның тақырыбы бәсекеге қабілетті тұлға қалыптастырудағы цифрлық технологиялардың рөлі деп аталады. Біз енді осы 25 жылдық біздің мерейлі мерекемізге сәйкес ұйымдастырған конференциямыз бірнеше секциялар бойынша өткізілді. Оған 7 мемлекеттің ұстаз ғалымдары қатысты. Оңтүстік Корея, Ресей, Қырғызстан, сонымен қатар Өзбекстан, Түркияның ғалымдары қатысты. Олар осы конференция тақырыбына байланысты өздерінің баяндамаларын, мен сол конференцияда баяндамаларын ұсынды, біз оны тыңдадық. Жаңа ұсыныстар мен жаңа тұжырымдамалар қабылданып жатыр. Сол конференцияның да ұсынылған баяндамаларды жеке жинақ ретінде қазір шығаруға біз жұмыс жүргізіп жатырмыз. Ол конференцияның негізгі мақсаты біздің осы білім беру мекемеміздің алға қойған мақсаттары, оның орындалу барысы, әсіресе мынау қазіргі ақпарат әлеміндегі цифрлық технологиялардың енгізілуі білім беру жүйесінде, оның жаңа платформасы, біздің мемлекетімізде қабылданған жоғарғы білімді ғылымды дамыту тұжырымдамасына сәйкес осындай жаңа жобаларды іске асыру. Біз осы конференция аясында өзіміздің әріптес ғалымдардың зерттеулеріне ерекше мән бердік. Баяндамаларында ұсынылған жобаларына. Соны келешекте біздің оқу үдерісімізде, ғылыми жұмысымызда пайдаланатын боламыз. Сонымен қатар жастарды сапалы білім алуға, ғылыммен айналысуға біз осы конференцияның орны ерекше болды деп ойлаймын. Студент жастарымыз да қатысты, жас біздің оқытушыларымыз да қатысты конференцияға. 7 мемлекеттің ұстаз ғалымдары қатысып, халықаралық ғылыми практикалық конференция өте сәтті өтті институт қабырғасында. Енді ары қарай біз жұмысымызды сол әріптестік бағытта ғылымды бірге жұмыс жүргізу, ғылыми жұмыспен бірге айналысу, оқу процесіндегі жаңалықтарды енгізу, осы бағытта ары қарай жұмыс жүргізілетін болады. Алдағы уақытта өзіңіз айтқандай, дәл қазіргі таңдағы бір ақпараттану, яғни 21-ші ғасыр жаһандану кезеңіндегі ең маңызды процесс цифрландыру бағытында алдағы уақытта университетті қандай жаңашылдықтар күтіп тұр? Енді жалпы 21-ші ғасыр Біріккен Ұлттар Ұйымының шешіммен бұл ақпараттандыру ғасыры болып белгіленген. Сондықтан біз бірінші кезекте білім алушының таңдауы бойынша, оның талғамы бойынша жаңа технологияларды, цифрлық технологияларды пайдалану арқылы сапалы білім беру. Сапалы білім беру арқылы әрбір біздің білім алушыны бәсекеге қабілетті маман тұлға ретінде тәрбиелеу. Біздің негізгі мақсатымыз осы. Қазір уақыт білім мен ғылымның бәсекеге түсетін уақыты. Экономиканы ғылыми негізделген экономикаға аудару, оны цифрландыру, осы бағыттағы алда тұрған міндеттер өте зор, оның жауапкершілігі де өте зор. Сондықтан біздің ұстаз ғалымдарымыз осы бағытта жұмысын әрі қарай жалғастыратын болады.
bizdin alga koygan mindettirimiz aykın, aşık ol bizdin yelimizde jogargı bilimdi, gılımdı damıtu tüzümdamasına sekiz şirgizletin bolat. Sınıftan da Kılışbay Алдабергенұлы, біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатқандықтан уақыт пен санасуымыз шарт. Енді білім жайында әрине сағаттап әңгіме айтуға бармыз, дегенмен де бізге берілген эфирдің уақыты да соңына таяп қалған екен. Өзіңіз басқаратын университеттің ұраны сыр бойында біз бағындырар биіктер әлі алда деп аталады. Сол секілді әрдайым биік белестерді бағындыра беріңіздер, білім биігінен түспеңіздер дейміз. Тағы да 25 жылдық мерейтойларыңыз құтты болсын. Студиямызға келіп осындай мазмұнды сұхбат өткізгеніңізге алғыс айтамыз. Үлкен рахмет. Келі эфирге қайтуралдық көрермен хабарымызды әрі қарай өңір жаңалықтарымен жалғаймыз. Жуырда ғана Қазақстан мен Қытай арасындағы байланыс арттыру туралы тындырымды тірліктер атқарылып, тың жобаларды жүзеге асыру жолға қойылған болатын. Енді байланысымыз кәрістермен де күшеймек. Қызылорда облысының әкімі Нұрлыбек Нәлбаев бастаған делегация бірер күн бұрын Корея Республикасы Тэджон қаласының мэрі Ли Чан Ву мырзамен кездесті. Сонымен Кореядағы кездесуде нендей тақырыптар талқыланды, бейне материалдан бірге білейік. Қызылорда облысы мен Тэджон қаласын ерекше тарихи байланыстар біріктіреді. 2021 жылдың тамыз айында Кореяның ұлттық батыры Хон Бом Донның сүйегі Қызылордадан осы Тэджон қаласының ұлттық зиратына келініп, жерленген болатын.
Кореяның ең ірі қалаларының бірі және ғылыми технологиялық астанасы Тэджон қаласымен тиімді ынтымақтастық орнатуға ерекше назар аударылды. Өзара байланыстарды одан әрі дамыту мақсатында қос тарап келіссөз жүргізіп, екіжақты ынтымақтастық бағыттарын айқындады. Кездесу нәтижесінде Тэджон қаласының мэрі Ли Чан Ву мырза мен Қызылорда облысының әкімі Нұрлыбек Нәлібаев өңірлер арасындағы байланысты өркендету үшін бауырластық қатынастар орнату туралы меморандумға қол қойды. Меморандум аясында сауда-экономикалық, инвестициялық, мәдени-гуманитарлық, туризм, білім және ғылым салаларында өзара ынтымақтастықты дамыту көзделген. Тэджон қаласы жетекші білім және ғылым орталығы екенін ескере отырып, Қызылорда облысының үздік мектеп түлектері үшін арнайы гранттар бөлу мәселесін қосымша қарастыру ұсынылды. Бұл екі жақты байланысты жаңа деңгейге көтереді деп күтілуде. Өз кезегінде облыс әкімдігі меморандумға көзделген бағыттар бойынша келісімді жұмыстар жүргізуге және жан-жақты қолдау жасауға дайын екендіктерін жеткізді. Аймағымызға қатысты тағы бір ақпарат. Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің жалпы отырысында депутаттар Арал теңізінің тартылу мәселесін көтерді. Жиын барысында теңізді өлкенің өзекті проблемаларда парламент өкілдерінің талқылауында болды. Ал Аралға қатысты тағы қандай ақпараттар айтылды? Сюжеттен тамашалайық. Соңғы 12 жыл ішінде теңіз көлемі 8,5 миллиард текше метрге азайған. Яғни Арал алып айдынның 3-тен 1-нен айырылды. Бұл дегеніміз 18,27 миллиард метр куб кеңістік құрғап барады деген сөз. Суғашқан теңіздің орнынан көтерілген тұз бүкіл Орталық Азия елдеріне зиян тигізетін экологиялық апатқа айналды. Билік басындағылар аралды алаңдататын барлық мәселелер бойынша толық шешімін табу үшін Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан мемлекеттерімен вегетациялық кезеңде теңізге бөлек су лимитін белгілеу жөнінде және Фархат су торабынан төменге санитарлық су жіберу мәселесі бойынша келіссөз жүргізіп, ынтымақтастықты ұзақ жылдарға жоспарлауға қол жеткізу қажет деп санайды. Мемлекетаралық келісімді кепілдендірілген келісім статусын беруге атсалысуда басты назарда болу керек. Себебі Арал теңізіне бөлінген лимиттің сақталуын және орындалуын бақылап отырған ешқандай орган жоқ деуге болады. Нақтырақ айтқанда, фракция депутаттары Қарөзек арнасының бойындағы көлдер жүйесінде 1 миллиард текше метрге жуық қысқы көктемгі тасқын суды жинақтау мүмкіндігі бар. Ол үшін Қарөзек арнасының бойындағы 3 су тоспасын қалпына келтіру шарт. Өңірлік дамыту және Арал теңізінің солтүстік бөлігін қалпына келтіру жобасына Дүниежүзілік банктің қайтарымсыз гранттық қолдау ұсынылды. Ол сомма 1,5 миллион ақш долларын құрайды. Сол арқылы солтүстік Арал теңізінің аумағын ұлғайтудың нұсқалары бойынша тиімді шешімдерді жасап, жобаны жалғастыру үшін уәкілетті органдар тиісті шаралар қабылдаған жөн деп пікір білдірді. Өңірдегі өзекті мәселелердің және бірі сан мың жұртты сарсанға салған Қырым-Конго қанды безгегін қоздырушы кенелер болып тұр. Өзі кішкентай ғана болғанымен адам өміріне аса қауіптен алады бұл жәндік. Мамандардың айтуынша кенелердің жұқпалы ауру тарату белсенділігінің жоғары кезеңі сәуір айынан басталып тамыз айына дейін созылады екен. Сол себепті кішкентай кене үлкен сақтықты талап ететін естен шығармауымыз қажет. Ал аймағымызда қауіпті жәндікпен қорғану, одан келетін залалдың алдын алу бағытында нендей жұмыстар атқарылып жатыр? Анығын студиямызға жайғасқан меймандардан сұрап білейік. Таныс болыңыздар, облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының бас маманы Мира Боранбаева. Студиямызға қош келдіңіз, Мира ханым. Енді өзіңіз аңдап отырғандай, бүгінгі қаузағалы отырған тақырыбымыз дәл қазіргі таңда өте актуалды тақырыптардың бірі. Өйткені соңғы кезеңдері бақ беттерінде болсын, әлеуметтік желілерде болсын, осы кене туралы көп деген ақпараттар тарап жатыр. Енді жоғарыда айтып өттік, өзі кішкентай болғанымен аса үлкен сақтықты талап етеді. Енді кенеден келетін кеселмен күресу, оның алдын алу бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы осы айтылып отырған Конго Қырым геморрой қызбасының өзі бұл бекерге жаңағы осындай көп көңіл бөлініп жатқан жоқ, өйткені бұл аса қауіпті жұқпалы аурулардың қатарына жататын табиғи ошақтық зоонозды жұқпалы ауру болып саналады және бұның өлім көрсеткіші 30%-ға дейін барады. Сондықтан бұл өте жаңа өзекті, сондай көп жаңадай назарды талап ететін сондай жаңағы аурудың бірі болып саналады. Және осы аурудың жаңағы табиғи ошақтары біздің осы Қызылорда облысымыздың барлық аудандары мен Қызылорда қаласының көлемінде орналасқан. Бүгінгі күні осы аурудың табиғи ошақтарында
осы жаңа кенелердин сандарын реттеу максатында, яны осы кенелердин көзүн, мына колай сел мекендерде кенелердин көзүн жою максатында жыл сайын бизде жоспарлы превентивдик шаралар жүргүзүлүп отурат. Ол деп отурганыбыз мына колай сел мекендердеги мал басы, мал королар, сонун катар буфферлик аймактар, яны мына малдын жыйналатын шаңлактары, пада, сол сыяктуу мына сууаттар, осы аумактардын барлыгы осы кенеге каршы өңдөөдөн өткөзүлөт. Сонун катар мына колай сел мекенинин сыртында төңүрөгүндө, яны 300 метр радиуста міндетті түрде жаңа барьерлік әдіс арқылы осы жаңағы табиғаттағы кенелерден қорғану үшін жаңағы санитарлық қорғаныс аймақтары құрылады. Яғни бұл аймақтардағы тек қана ол жердегі мақсат уды шашып тастау емес, ол жердегі жаңа кенелердің көпшілігінде мына жаңадан жаңағы жұмыртқадан жаңадан шыққан жас кенелердің әлі жетілмеген жаңа нимфа түрлері, личинкалары көпшілігінде мына нелердің, майда жануарлардың, әсіресе мына дала тышқандарының, кеміргіштердің, сол сияқты дала қояндарының, кірпілердің денесінде жаңа қан сорып, сол белгілі жаңағы кезеңнен өтуі тиіс. Сөйтіп содан кейін бар бұл нимфа түрінен арман қарата ересек түріне айналып, сол айналған жаңа ересек түрі, яғни имаго түрлері, ол ауыл шаруашылық жануарларының барлық түрлеріне, сонымен қатар адамға, сол сияқты мына жабай жануарлардың үлкен-үлкен жаңа жабай жануарлар болады, мысалы қасқыр, елік, қабан деген сияқты, солардың барлығына ол шабуыл жасай алады екен. Сондықтан бүгінгі күнге бізге әсіресе қауіпті болып тұрғаны мына ересек түрлері, яғни мына именно осы мына жаңағы далалық жерлердегі жаңағы санитарлық қорғаныс аймақтарын құрудағы мақсат олардың жаңадан өсіп келе жатқан жаңағы түрлері бір жерде бір жағынан бір жерде топталып тұрады, іннің жаңағы аузында кеміргіштердің үстінде деген сияқты. Соларды бір мезетте жаңағы жоюмен қатар оларды көп мөлшерде жаңағы көп санмен жоюға болады. Сондықтан осы міндетті түрде осы шаралар қолданылады. Бүгінгі күнге енді осы қолай сел мекендерде осы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мына бұл жаңағы жұмыстардың барлығы бізде жаңағы екі мезгіл жүргізіледі. Екі мезгіл деп отырғаным көктемде және күз айларында. Бұл айлардың барлығы жаңағы именно осы айларды не үшін жаңа таңдап алып отыр, өйткені осы айлардың уақытысы кенелердің белсенділік жаңағы уақытына сәйкес келеді. Сол белсенділік жаңағы белсенділіктер артқан кездерде осы жаңағы қауіпті сейілту үшін осындай кенеге қарсы өңдеу шаралары жүргізіледі. Енді мына қолай сел мекендердегі мал басы, айтып кеттік қой, мал қоралар, буферлік аймақтарда кенеге қарсы шаралар мына көктем жаңағы маусымында екі рет арасына 7-10 күн сала отырып и және күзгі маусымда да екі рет арасына 7-10 күн сала отырып екі рет жүргізіледі. Ал мына санитарлық қорғаныс аймақтарын құру жұмыстары көктемде бір рет және күзде бір рет жүргізіліп отырады. Өзіңіз айтып отырсыз ғой, бұл кенеден қауіпті аймақтар біздің облысымыздың барлық жерінде бар деп. Енді ақпараттандыру жұмыстары халықты қалай жүріп жатыр? Енді ақпараттандыру жұмыстарының барлығы мен енді бүкіл жаңағы барлық ақпарат құралдарын пайдалана отырып жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар мынау науқастарды, осы мен ауырған науқастарды ерте анықтау мақсатында дер кезінде дұрыс диагностика қою, диагностикалау және дер кезінде этиотроптық емін жаңа қолдану үшін біз тек қана жаңағы тұрғындар арасында ғана емес, біз медицина қызметкерлерінің арасында да міндетті түрде семинарлар, осындай жаңағы көшпелі семинарлар ұйымдастырамыз, тренингтер. Мына тұрғындар арасында жаңағы мынандай жұмыстарды жүргізетін себебіміз ол дер кезінде жаңағы ауруын жаңағы басқа нәрсемен шатастырмай дер кезінде ол дәрігерге қаралып уақытылы емделетін болса, уақытылы дәрігерге қаралып жаңа емін уақытылы алатын болса, ол адам ешқандай жаңағы оған өлім қаупі почти жоқ есебінде деп айтуға болады. Асқыну жағдайларын болмай дер кезінде біз емдеуді бастап кетуіміз керек. Сол үшін жаңағы нелердің бәрі жүргізіледі. Енді бүгінгі күнде енді неғып жатыр, радио лекциялар да жүргізіліп жатыр, лекциялар да жүргізіліп жатыр, сан бюллетендер барлығы да жүргізіліп жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдарының өзіне бүгінгі күнге барлық аудандарды қоса есептеген кезде де 29 мақала берген екенбіз деген сияқты сондай жұмыстардың барлығы жүргізіліп жатыр. Ал жыл басынан бері кене шаққандар тіркелді ме? Тіркелді. Жалпы енді барлық нәрсені былай салыстырмалы түрде айтса,
onun жағы несі бай айқынырақ болады ғой енді. Былтыр бізде осы уақыттың ішінде, яғни осы 20-ші аптаға қазір, сол 20-ші аптаға дейін бізде облыс бойынша 225 жаңа адам кене шау фактілерімен тіркелген екен. А биыл 274 адам тіркеліп отыр. Яғни бұл жаңа кене шау фактілер бүгін күнге бірде 2 есеге артып отыр. Былтырмен салыстырғанда. И мысалы, былтыр бізде өте жаңағыда қолайсыз жыл болды. Өздеріңіз естіген шығарсыздар. Жалпы облыс бойынша 50 адам осы көңілқырым геморрагиялық қызбасына күдікті болып, соның ішінде 20 адам осы аурумен ауырғаны нақтыланып, зертханалық жолмен нақтыланды. И сол ауырған науқастардың арасында 6 адам бізде қайтыс болу жағдайлары болды, орын алды. Енді биылғы жылы бізде осы облыс бойынша осы ауруға күдікті 10 науқасты бүгін күнге біз ауруханаға жатқызып ем шараларын алды. Олар жаңағы уақытылы барлық жаңағы ем шараларын алып жатыр, зерттеліп жатыр дегендей, сол зерттеу нәтижесінде бірде біреуінде диагноздары нақтыланған жоқ. Яғни биыл өлімге дейін барған жоқ қой? Жоқ, өлімге дейін барған жоқ. И жаңағы соответственно жаңағы несі де мына диагноздары нақтыланған жоқ. Былтыр осындай мерзімде бізде оказывается облыс бойынша 4 науқас, күдікті науқастар тіркеліп, соның біреуінің диагнозы нақтыланған екен былтырғы осы мерзімде. Түсінікті. Ал биыл енді статистика шамалы, көңіл қуанды деген, оған да шүкір дейік. Айтып отырсыз, қауіпті ошақтар анықталған, қай жерде де бар екен білесіздер. Сол жерлерге бір адамды жолатпай бір оқшаландыру жұмыстары жалпы қалай жүргізіледі? Мүмкін бір болады ғой, енді қауіпті аймақ деген секілді, бір ақпарат тақтасын қойып деген секілді, ондай жалпы мүмкін бе практикада? Жоқ, ондайды істей алмаймыз. Бұндай жаңағы жұмыстар, мына сіздің айтып отырған жаңағы тақталар қою деген сияқты жұмыстар, ол Сібір жарасына байланысты осындай нелерді жүргізеді. А бұл жерде ешқандай бұл кененің жүрмейтін жері жоқ, былайша қарасаңыз. Сондықтан ондай тақталарды қоятын болса, повсеместно бүкіл облыстың көлемінде қойып шығу керек болатын шығар. Жалпы мынау не бойынша бүгінгі күнге жаңағы неден облыс бойынша бізде 106 елді мекен осы аурудан қолайсыз болып есептелінеді. Оны қолайсыз болып есептелетін жаңағы өзінің белгілі бір категориясы бар. Бұл именно жаңағы осы аурумен ауырған науқастар егер тіркелетін болса, сол елді мекендер қолайсыз елді мекеннің қатарына кіреді. Сонымен қатар мынау несінен жаңағы зерттеген кезде кенелерден егер серопозитивті, оң нәтижелі кенелер анықталатын болса, сол елді мекен міндетті түрде осы жаңағы қолайсыздардың қатарына кіреді. Былтыр мысалы бізде облыс бойынша 116 елді мекен қолайсыз болған екен. Сол 116 елді мекеннің 24-ін біз сауықтырған екенбіз. Сонымен қатар 14 жаңадан елді мекен қосылған. Сонымен бүгінгі күнге 106 елді мекен бұлғы 2023 жылдың эпидемиологиялық маусымына 106 елді мекен бүгінгі күнге қолайсыз болып отыр. Яғни осы жаңа превентивтік шараларда осы жаңағы 106 елді мекеннің көлемінде жүргізіледі. Енді Қызылорда желсіз елестету қиын ғой, Қызылорданы. Ал жел болса кененің көшуіне бір сеп болады деген сияқты. Қазіргі таңда енді өзіңіз де хабарлама алып отырған боларсыз, енді күнделікті 15 метр секундына осындай жылдамдықпен жел соғып жатады. Бұл енді кенелердің барынша көп таралуына қаншалықты ықпал етеді? Мен жел кенелердің таралуына тікелей ықпал етеді деп мен айта алмас едім, бірақ өзі кенелер жалпы өздері өте өсімтал жәндік болып есептелінеді. Өйткені бір аналық кене 800 жұмыртқадан 20 мың жұмыртқаға дейін тастайды екен. Сонымен қатар сосын бұл жаңағы кенелердің өсімталдығы сол шыққан, мысалы жұмыртқадан шыққан жаңағы 20 мың кене бір жылдың көлемінде олар толық өсіп жетіліп кәдімгі ересек түріне айналады. Сонымен қатар жаңағы кенелердің өсімталдығымен қатар олардың мына сыртқы орта факторларына жаңағы тұрақтылығы өте жоғары. Мысалы бір қыстауды, например, жаңағы кене көбейіп кетті деп тастап кететін болса, сол 3 жылдың көлемінде оған ешқандай мал бармасын, адам бармасын, сол 3 жылдың көлемінде сол жердегі кенелер өздері жаңағы мына менің көңнің, топырақтың астында жатып, сол жерде аштан аш 3 жылға дейін олар шыдай алады. Сондықтан бұлардың қауіптілігі де именно осында болып тұр. Олар өте бір жағынан өсімтал, және бір жағынан жаңағыдай төзімді.
Сосын булардың жаңағы булайша қарасақ, биологиялық жауларда өте аз, почти что тек қана кенемен ғана қоректенет деген жаңа құстардың түрлері, басқа да жаңағы жануарлардың түрлері жоқ. Кезіскен кезде ғана олар кенен, мысалы, шымшықтар, қырғауылдар өздерінің тамағын пайдалануы мүмкін. А булайша тек қана кенемен қоректенет деген ондай почти что биологиялық жаулар бұлардың жоқ есебі ғой. Сондықтан сонымен қатар біздің жаңағы облысымыздың жалпы табиғаты, ландшафтары жаңағы мына ауа райының жаңағы несі барлығы осы кенелердің өсіп жетілуіне, ошым дамуына өте қолайлы болып табылады. Яғни кененің жауы жоқ, жемтігі көп болып тұр ғой. Жемтігі көп болып тұр. Иә, сосын мына өзіңіз енді айтып отырсыз ғой. Мына жалпы мал саны бұрынғы қарағанда біздің облысымызда мал санының несі жоғарылаған саны ше. Сол жоғарылаған есебінен жоғарылау деген себебі бұл мына кенелердің де асараушылары көбейді деген сөз ғой. Асараушылары көбейгеннен кейін олар да енді қолайлы жағдай болған кезде олардың да өсіп жетілуі өте тез және жаңағы жылдам жаңағы не болады. Және өте көп мөлшерде олар жетіле алады. Жоғарыда өзіңіз әдемі мысал келтіріп өттіңіз. Қоран тастап кетсеңіз қыстауда болмай, ол жақтағы кенелер одан сайын көбейе береді деп. Енді қазіргі таңда тағы да айтып отырсыз, мал саны көбейген деп. Ауыл аймақтарда мал ұстайтын жандар бар, олардың қора қопсысы бар деген секілді. Ол жақта залалсыздандыру жұмыстары қалай жүріп жатыр? Жалпы мына жаңа айтып кеткендей, қолайсыз елді мекендердегі кене ағас өңдеу жұмыстары бұл төтенше жағдай есебі ғой. Былайша енді ауру туындағаннан кейін, ауру туу қаупі болғаннан кейін бұл жерде міндетті түрде жаңағы бюджет есебінен жүргізіледі. Онда да айтып кеттім қалай жаңағы есепке алынатыны деген сияқты сондай нәрселерді. Енді бұдан басқа жалпы қолайсыз емес аймақтардағы мал басына қатысты айтатын болсақ, олар жаңағы қолайсыз емес аймақтағы мал иелері өздерінің есебінен кенеге қарсы шаралар жүргізу керек. Олар жаңағы мемлекеттің есебінен жүргізуге жатпайды. Әрине, таяқтың екі ұшы бар ғой, екі шетті қарауымыз керек кез келген мәселені. Бұл ретте сіздердің тараптарыңыздан осындай жұмыстар атқарылып жатыр, түсіндірме жұмыстары жүріп жатыр дегенмен де мал ұстайтын, осындай ауыл шаруашылығында қызмет ететін адамдар қаншалықты өздері осы жұмыстың әрі қарай жетілуіне, жақсы жүруіне ықпал етіп жатыр? Жалпы олар түсініп жатыр ма осы кенені залалсыздандыру керек екенін? Енді бұл жерде осы сіздің жаңағы сөзіңіз аузыңызда осы неге байланысты жаңағы мына тұрғындардың көпшілігінің ой, ол кенені өзіміз күнделікті жабысқан кенені жұлып алып тастаймыз, өзіміздің кене ғой деген сондай әлде де түсініктер бар. Бірақ барлық кенені жаңағыдай потенциалды мына ауру көзі деп қарау керек сияқты. Әрбір жаңағы кене шаққаннан кейін міндетті түрде оның орнын жаңағы йодтың жаңағы 5%-тік спирттік ерітіндісімен немесе 70%-тық спиртпен сүртіп міндетті түрде оны залалсыздандырып, мүмкіндігі болса сол жаңағы мемлекеттік жаңағы мына нелер болады ғой, медицина мекемелері болады ғой, медицина мекемелеріне барып осы кенені өздеріне сол жерде арнайы жаңағы сондай сол кенелерді алуға арналған жиынтықтар болады. Сол жиынтықтағы арнайы құралдармен алып тұмсық қалып қоймас үшін терінің астында. Өйткені тұмсық қалып қоятын болса міндетті түрде ол жаңағы жердің барлығы іріңдейді, артынан лимфангаиттар пайда болады, лимфаденеттер пайда болады. Соның алдын алу үшін міндетті түрде сол тұмсығын қалдырмай бірден алатын жаңағы тек твистер деген құралдар бар. Соларды пайдалану арқылы осы кенелерді денеден суырып алып, орнын міндетті түрде жаңағы неге жаңағы өңдеп йодпен, сонымен қатар міндетті түрде ол адамдарды 14 күннің көлемінде диспансерлік есепке алу жаңағы керек. Диспансерге есеп алу дегеніміз одан қорқудың қажеті жоқ ешқандай. Ол міндетті түрде жаңағы кене шаққан адамның дене қызуы күнделікті таңертең және кешке жаңағы температурасы өте өлшеніп тұрады. Өйткені ең осы аурудың ең жаңағы алғашқы жаңағы белгілерінің бірі бұл осы дене қызуының көтерілуі болып табылады. Сондықтан сол ең бірінші жаңағы белгіні өткізіп алмас үшін біз міндетті түрде сондай жаңағы шараларды жүргіземіз. Кеңес айтып отырсыз ғой енді, бұл бақ өкілдерінің беттерінде роликтер дайындалып арнайы көрсетіліп жатыр. Дегенмен де көп аса кенені денесіне жабыстырып алатын жандар ауылдық жерлерде, мәселен қазір енді күріш егу жұмыстары деген секілді, дәл қазіргі сәтте енді балық аулауға тыйым салынған. Дегенмен де кейін рұқсат етілгеннен кейін осындай каналдардың басына барып, дарияның жиегіне барып балық аулаған кезде кене жабыстырып алады денесіне. Ондай кезде енді далалық шетте қалай залалсыздандырса болады кенеден өзін? Жалпы жаңағы кене шаққаннан кейін емес, сол кенені шақтырмасқа жұмыс жасау керек негізі.
Şaqtırmas üçün міндет түрде мынау киім кию әдісінде жаңағы міндет түрде жаңағы мысалы балақтан кие астына кіріп кетпес үшін балақты мына етік болса етіктің ішіне салып болмаса нәскидің ішіне заправить етіп мына белді де бүйтіп ашық шашып қоймай шалбардың ішіне салып сол сияқты мына жеңді де мысалы резинкасы бар сондай жаңа нелер кию мына капюшоны бар жаңағыдай нелер кию сондай кию ұсынылады сонымен қатар мына мүмкіндігі болса мынау ақшыл түсті киім кию ұсынылады өйткені ақшыл түсті киімде жабысқан кене болатын болса ол бірден көзге түседі да сөйтіп оны алып тастауға мүмкіндік болады әгер алабажақ тағы да басқа да не қоңырқай түсті сондай не болсын болатын болса онда адам көрмей қалуы да мүмкін байқамай қалуы мүмкін сонымен қатар мына Россияның Ресей Федерациясының ғалымдары зерттеген өйткені олардың өздеріңіз білесіздер олардың да территориясында өте көп аймақтар мына нелер жаңа ормандар тоғайлар орналасқан сол орман тоғайлардың ішінің бәрі өздеріңізге белгілі мына кене өте оларда да көп кездеседі соны енді сондай зерттеулердің нәтижесінде оказывается мына кене адамның денесіне түскеннен кейін ол бірден түсе салып жаңағы теріге жабыса салмайды екен ол өзіне өте ыңғайлы жерлерді таңдайды оның ішінде жаңағы терінің қай жері жұқа аз жұмыс жасау үшін сонымен қатар қанға тез тойыну үшін қай жерде жаңағы қан тамырлары биік орналасқан сондай жерлерді таңдайды екен сондай қан тамырлары мен жаңағы несі көп жерлер бұлар мысалы адамның бас терісі шаштың арасында әсіресе мына кішкене балдарда қыздарда жаңағы байқамай мына біреуді қал екен десем сөйтсем оказывается кене жабысып қалған екен деген осындай нелерді көп айтып жатады әсіресе бас терісінде сол сияқты мына құлақтың артында сол сияқты адамның қолының мына қолтық шап мына ішкі жаңағы мына ішінің аумағында сол сияқты осыны бүгілетін әсіресе бүгілетін жерлерде кенелерге жаңағы жабысуына өте жаңағы нелер терілері нәзік болады сонымен қатар ыңғайлы да сосын сондай жерлерге жабысады екен и сосын олар өзінің жабысатын жерлерін таңдау үшін 2 сағат уақыт кетеді екен оказывается соны осы ресей ғалымдары зерттеген сол 2 сағаттың әрбір 2 сағат сайын мысалы 2 адам болатын болса бірінің үстін бірі қарап болмаса жаңағы 1 адам болатын болса өзінің үстін қайта қайта жаңағы кенеге қарап егер не алатын болса ол кенені жұқтырмай не алуға болады сонымен қатар мынау нелерді репелленттерді пайдалану дейді ғой репеллент деп отырғаным жаңағы үркіткіш заттар бұрын мысалы өзіміз бала кезімізде жаңағы комариный маз деген болатын тұғын сол мазды жақсақ жаңағы маса шақпайды сол сияқты бұл жаңағы кенелердің де шағуын жаңағы болдырмайтын арнайы аэрозольдар бар арнайы сондай маздар бар теріге ашық теріге жағатын сондай нелерді пайдаланатын болса оның иісіне уже кене жоламайды сонымен қатар осы мен жақында бір неден жаңа әдебиеттен оқыдым кенелер мына әсіресе мынау паразиттік өмір сүретін жаңағы нелер бар ғой жәндіктер бар емес па солардың көпшілігі мына лаванданың иісін жақтырмайды екен сол сияқты эвкалиптовый масло бар емес па эфирный масло сол эвкалипттің иісін жақтырмайды екен сонымен қатар мынау мята дейміз ғой жусан кәдімгі жусан ба жоқ жалбыздың иісін жақтырмайды екен сол жаңағы нелерді эфирлік майларды егер бүйтіп аэрозоль түрінде шамәлі жаңағы немен сумен бүйтіп араластырып алып мына сыртқы жаңағы киімнің сыртына бүйтіп себетін болса оларға да кене жоламайды деген осындай ұсынысымыз бар енді мына қызықты қараңыз көп аса ауылдық жерлерде тұратын жандар енді оны ізденіс барысында белгіленген осы роликтердің астындағы пікірлерден оқығаным бар кене жабысып қалса онда оның арқасына шоқ басу керек жоқ дұрыс емес енді бұл қаншалықты енді қауіпті шоқ басу керек дұрыс емес ол өйткені біріншіден ол жабысып тұрған кененің бәрібір жаңағы үстіне жаңағы не басқаннан кейін ол қай кезде де ол тірі организм болғандықтан ол өзінің денесіндегі жаңағы вирусы көп биологиялық сұйықтықтар болмай ма жаңағы қанды сорды ол қан өз ана кененің ішіндегі биологиялық сұйықтықтармен араласты сөйтіп ол зараженный кәдімгі жаңағы патматериал ғой енді сол зараженный патматериалды ол көп мөлшерде наоборот ана денесіне жаңағы күйіп неғылғаннан кейін ол көп мөлшерде қанның жаңағы қан тамырлары бар емес па соның ішіне қарай көп мөлшерде ол құсып жіберуі мүмкін ол көп мөлшерде вирус организмге түскеннен кейін ол наоборот жаңағы не жаңағы не қылмайды ол керісінше жаңағындай клиникалық жаңағы сипаттарда айқын болатын сондай көп мөлшерде түскеннен кейін ол инкубациялық кезеңінде өзі азаяды деген сияқты сондай жаңағы наоборот керісінше ол адамға қауіп төндіреді ол жаңағы жұлып тастап жаңағы не
деген болмайды. Сонымен қатар, мына соңғы кезде мен айта кеткім келіп отыр. Бұрындары енді бізде кене шаққандар, жа кенені бүйтіп қой қырып келатқан кезде, кенені жа несі қырқып кетіп шашырап, амшы сондай кезде де жұғып, сондай жағдайлар болды ғой енді. Қазіргі уақытта мына айта кететін жағдай, мал сойғандардың арасында өте көп мына неде жұқтыру жағдайлары болып жатыр. Соның бірі былтыр бізде 2022 жылы Сырдария ауданы Амангелді елді мекенінде бір ауру малды сойымен байланысты 4 адам бізде ауырды. 4-теуінде де 4 науқастында жаңағы зертханалық жолмен жаңағы зерттеген кезде барлығында да жаңағы осы неге нақтыланды диагноздары. И соның ішінде бір науқас осы как раз ауырған жаңағы осы науқаспен бірінші бастап ауырған анасына жаңағы қызмет көрсеткен медициналық манипуляциялар жасаған, яғни жаңағы қан жуған деген сияқты, сонымен қатар мына жаңағы неге түрлі жаңағы инъекциялар жасаған, сол медсестрау жұмыс істейтін қызы мысалы қайтыс болды. Сондай жағдайлар енді болмас үшін мына неге мал сойған кезде де көпшілігінде қазір мындай резеңке қолғаптарды медициналық қолғапты киіп жаңағы жұмыс істеу ұсынылады. Соңғы кезде де енді осы жағдайлар қазір көп болып жатыр. Өйткені жаңағы кез келген адамның жаңағы мысалы көпшілігі мындай қатты бүйтіп не қылмайды, бірақ енді мал сойған кездерде көпшілік жалаң қолмен жұмыс істейді ғой. Сол кездерде кез келген адамның қолында бір майда көзге көрінбейтін механикалық жарақаттар болуы мүмкін. Енді сол жарақаттар арқылы мына егер жаңағы мал осы немен ауырған болатын болса, ол сондай заражение болуы мүмкін. Әсіресе мына вирустардың ең көп топталып жиналатын жерлері бұл мына ішкі органдар. Оның ішінде жаңағы бауыр, талақ, жүрек, не деген сияқты, бүйрек деген сияқты осы органдарда ол көптеп жиналады да. Осы органдарды әсіресе өңдеу кезінде, жаңағы не кезінде адам жаңағы мал сойған кезде де жарақаттар болатын болса, ол не қылуы мүмкін. Енді біздің редакциямызға көрермендерден сауал келіп түскен екен. Енді қазақтың тағы бір дәстүрлі әдісі осы кене жабысқан кездегі, біз енді қалай айтсам екен, тамақ жасаған кезде пайдаланатын майымыз бар, шемішкі май дейді ғой халық арасында. Осы жақса, ол тыныс жолдарын бітеп деген секілді. Иә, бұл осыған байланысты мен де өзімді айтып келіп отыр едім. Жалпы мына бұрынғы осыдан бірнеше жылдар бұрын осы шемішкі май тамызса кене жаңағы өзінің тұмсығын суырып алады дейтін. Өйткені адамдікіндей мысалы жаңағы өкпе, жаңағы трахея, бронх деген оларда арнайы жаңағы органдар жоқ, бірақ олар бүкіл денесіндегі пораларымен тыныс алады негізі, кенелерше. Сол тыныс алған кездерде мысалы үстінен жаңағы шемшек май тамызатын болса, ол бүкіл поралар жабылып қалады дағыны, ол сол жаңағы өздігінен жаңағы тұмсығын жаңағы неден суырып алады деп сөйтіп айтылатын. Енді бұған байланысты да мынау не дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары зерттеу жүргізген. Оказывается, бұнда да бұл жағдайда да бұл мынау кене енді мынау ауа жетпей қалған кездерде ол да тірі организм ғой. Тірі организм болған кезде, тірі организм болған соң оларда паника болады екен, кәдімгідей паника болып олар көп мөлшерде өзінің денесіндегі жаңағы биологиялық сұйықтықтарды зараженный көп мөлшерде жаңағы тамырға қарай құсып жібереді. Сондықтан сондайларды болдырмас үшін міндетті түрде қазір арнайы жаңағы тиктвистер деген жаңағы не бар дедім ғой, сыртынан қарасам мына гвоздодер сияқты шеген құралға өте ұқсас сыртқы жаңағы пішіні, бүйтіп жаңағы тұмсығын бүйтіп кіргізіп алады да орап орап бүйтіп жаңағы айналдырып тартып қалған кезде ол тұмсығы еш нәрсесі қалмай бірден жаңағы неден терінің астына шығады. Сонымен қатар егер ол құрал болмаған жағдайда жаңағы анатомиялық пинцет бар емес па, соны пайдалануға болады. Енді оны ешқандай жаңағы мына мысалы кене бүйтіп тұрса, кененің үстінен былай жаңағы барынша бүйтіп қыспай мына жаңағы ауыз қуысы орналасқан жаңағы не теріге жақын жерлер бар емес па, сол жерлерден қысып ешқандай теңселтпей бүйтіп жаңағы жұлқыламай не қылмай бірден бүйтіп теріге жоғары көтеріп сөйтіп суырып алу керек. Оған қоса кенені өртеуге де болмайды дейді. Өртеуге болмайды, өйткені жарылып кетсе ішінде қанға тойып тұрған кене ал мысалы көзіңізге шашырып кетті, болады ғой ондай жағдайлар, тағы да басқа жерге шашырып кетті, значит ол да қауіпті. Сондықтан енді лажы болса кенені жаңағыдай барынша сақтықпен қарап ереже бойынша ережені ұстану керек деп ойлаймын. Енді осы нелерді бекерге айтып отырған жоқпыз. Егер адам өзін мысалы медициналық жолдармен мысалы жаңағыдай басқа да айтып отырмын ғой, жаңағы қорғаныс киімдері басқа деген сияқты сондай жолдармен егер қорғанатын болса,
ол адам өзін 20%-ға дейін қорғай алады екен. Егер осының сақтану жолдарын егер адам жақсы білетін болса, ол өзін 50% осы аурудан қорғай алады екен. Сондықтан бағанадан бері айтып отқан жаңағы кеңестеріміздің барлығы тұрғындардың жаңағы есіне кәдесін жарайды деген сондай не дейміз жаңағы, еттейміз. Мира ханым, енді сұхбат барысында кенеден қорғанудың, кенеден келетін кеселдің алдын алудың барша жолдары, айла тәсілдері айтылды. Көрермендерімізге өте пайдалы ақпарат болды деген сенімдеміз. Студиямызға келіп осындай маңызды мағлұматпен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке берсін дейміз. Ең басы осы бір қауіпті кезеңді аман-есен өткеріп шығайық деген тілегіміз бар. Ал біз хабарымыз әдеттегідей таңдық ақпармен жалғаймыз. Бұл жолы әлемнің ең таза әрі дамыған қалаларына бірге саяхаттайық. Әлемнің ең таза шаһарларын тізбектеу үшін ғаламның 221 қаласы зерттелген. Таза қалалардың қатарын анықтаған кезде ауаның ластану дәрежесі, канализациялық жүйенің ахуалы, қоқыс қалдықтарының болмауы, ауыз суының таза болуы сияқты факторлар ескеріледі. Калгари, Канада. Қала тұрғындарының саны 1 миллион 100 мың. Бұл аймақтың климаты континентальды. Қоршаған орта мен ауа ластануының дәрежесі өте төмен. Қала тұрғындары ауыз су мен электр энергияны үнемді пайдаланады. Гонолулу, Гавайи штаты, АҚШ. Халық саны 377 мың. Тропикалық климаты бар Гонолулу туристер мекеніне айналған. Бұл қала адамдарды таза көшелермен, жағымды ауасымен тартады. Гонолулу мәдени іс-шаралармен де танымал. Оттава, Канада. Теңіз деңгейінен 114 метр биіктікте Оттава қаласы Апалачи тауының баурайында орналасқан. Халық саны 1 миллион 174 мың. Климаты қоңыржай континентальды. Бұл шаһар да әлемдегі ең таза қалалардың бірі. Хельсинки, Финляндия. Жартасты мекенде орналасқан Хельсинки қаласында шамамен 1 миллион 299 мың адам тұрады. Климаты қоңыржай континентальды. Веллингтон, Жаңа Зеландия. Халық саны 431 400-ға жететін Веллингтон қаласы вулкан шыққан айлақтың оңтүстік батысында орналасқан. Бұл жерде жиі-жиі дауылды желдер соғады. Субтропикалық теңіз климаты. Сонда да онда саяхаттап барушылар жыл санап артуда. Миннеаполис, Миннесота штаты, АҚШ. Миннеаполистің климаты континентальды. Халық саны 3 миллион 502 891. Бұл қала баға қолжетімділігімен танымал. Сондай-ақ қала тұрғындарының тұрмыс деңгейі өте жоғары. Аделаида, оңтүстік Аустралия. Аделаида қаласы теңіз деңгейінен 50 метр жоғары биіктікте орналасқан. Аумағы 870 шаршы шақырым. Теңіз климатты бұл қаланың тұрғындарының саны 1 миллион 138 мың 800. Осло, Норвегия. Халық саны 590 мың 41 адам. Осло аймағын жастар қаласы, студенттер қаласы деп те атайды. Бұл қалада жыл сайын шамамен 73 мың студент жоғары білім алады. Ал жұмыс басты жандардың көбі Осло қаласының шеткі аймағында өмір сүреді. Ардақты ағайын, хабарымыздың бейсенбідегі шығарылымы осымен соңына келіп жетті. Келесі кездескенше күн жақсы, аман болайық, бар болайық.